Ассалаумағалейкум, құрметті телекөрермендер. Эфирде түйткілді тақырыптарды талқылап, тиімді шешімін ұсынатын маңызды мәселе бағдарламасы. Мынау қымқуат тіршілікте адам баласының көкірегін тескен арман аз емес. Бір басына мал дүние жиып, алаңсыз күн кешу сол армандардың басында тұрса керек. Жалпы өмірде бай болғысы келмейтін адам жоқ шығар. Ал сіз бай болғыңыз келе ме? Оған қалай қол жеткізуге болады? Бағдарламамыздың бүгінгі санында осы сауалдарға жауап іздеп көреміз. Ал әңгімемізді бастамас бұрын, бүгінгі эфиріміздің қонағымен таныстыра кетейін. Алматы қаласы Бекет ата мешітінің наиб имамы Берік Арғынбекұлы. Ассаламу алейкум аға. Алейкум ассалам. Эфирімізге қош келдіңіз. Алтындай уақытыңызды бөліп келгеніңізге Алла разы болсын сізге. Әңгімемізді жалпы асыл дінімізде дәулет жиюға, баюға бола ма? Рұқсат етілген бе? Рұқсат етілсе қалай? Бисмиллах, альхамдулиллах. Барлық мақтау әлемдердің Раббысы Алла Тағала болғай. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямға сан салауаттар болғай. Әрине, ислам дінінде бай болуға рұқсат етеді. Енді біз осының төңірегінде қозғар болсақ, бай деген сөз, яғни байлық, мұқтажсыздық деген сөз араб тіліндегі ғина сөзінен алынады. Алып қарайтын болсақ, бұл ғина сөзі Алла Тағаланың есім сипаттарының бірі әл-ғаниу, яғни ешкімге мұқтаж емес, керісінше оған барлығы мұқтаж деген мағынаға саятын Алла Тағала қасиетті Құран Кәрімде былай дейді: "Әстағиз биллах. Я айюхан насу, антумул фуқарау илаллах." Ей адамдар, сендер Алла Тағалаға мұқтажсыңдар. Валлаху хуал ғаниюл хамид дейді. Алла Тағала өте бай дейді, және мақтау иесі дейді. Келесі бір аятта астағиз биллах. Валлаху фаддала бағдукум аля бағд фир ризқ дейді. Алла Тағала сендерді, яғни несібеде біріңнен біріңді артық қылды дейді. Яғни қазір таңда біз көреміз, біреу кедей болуы мүмкін, біреу бай болуы мүмкін. Бұл Алла Тағаланың жаратылысы, Алла Тағаланың бір нығметі, Алла Тағаланың бір хикметі деп білсек артық етпес. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның бұл байлық жайында айтқан хадистері жеткілікті біздерге. Бұл мысалы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мына бір хадисі, шынында да байлық тәтті нәрсе дейді. Егер оны кімдегім адал жолмен тапса, сол тапқан дүниесін оны ақысы бар кісілерге инфақ, яғни садақа беретін болса, Алла Тағала оған сый-сияпат көрсетіп, жәннатына кіргізеді дейді. Тағы да бір хадисінде байлық бұл Алла Тағаланың берген бір нығметі дейді. Яғни бұл ислам шариғатында бай болуға әрине рұқсат етеді. Әрине оны да имандылықпен, оның жаңағыдай өзгелерге берер ақысын беріп, жылына келер бір садақасын, зекетін, жылына бір нисап мөлшері толған кезде зекетін беруге бұл ислам шариғат үндейді. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Алла Тағала кімге байлық берген болатын болса, сол байлығын өзгелерге инфақ етіп, садақа беріп, зекет берген кісіге: "Шіркін-ай, менде де осындай байлық болса, мен сол байлығымды өзгелерге садақа етсем ғой" деп, оларға қызға қарап, қызғанышпен қарауға да болатындығын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып өткен өзінің мұбарак хадистерінде. Бәрекелді Берік аға. Жалпы осы адам байлыққа жету жолында адамда тосып тұратын кедергілер көп қой. Бірақ солардың ең бастыларының бірі мынау жалқаулық, иә. Осы жалқаулықты, енжарлықты жеңудің бір арнайы тәсілдері бар ма шариғатымызда? Қандай хадистер келтіретін едіңіз мысалға? Әрине, бұл жалқаулықты жеңуге болады. Мысал келтіріп көретін болсақ, қасиетті Құранда Алла Тағала Ас-сауз биллах Бақара сүресінің соңғы аяттарында ля юкаллифуллаху нафсан илля усаха. Алла Тағала адам баласы ойлауы мүмкін, Алла Тағала адам баласына шамасы келмейтін нәрсені жүктемейді деді аяттың мағынасында. Енді біз ойлауымыз мүмкін, Алла Тағала бәлкім менің тағдырыма бай болуды жазбаған шығар деп. Бірақ біз оған біз еңбек ету арқылы біз оған жетуімізге болады байлыққа. Себебі сол біздің жаңағыдай ойлануымызға, жаңағыдай еңбек етуімізге
өзіңіз айтқандай жалқаулық деп отырсыз. Бұл жалқаулық адам баласына қаншалықты дерт дейтін болсақ, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның күнделікті мына бір айтқан дұғасынан байқауға болады. Таң намазынан кейін және кешкі намаздарынан кейін тілейтін дұғасы: Аллахумма инни аузу бика мин аль-аджзи валь-касал. Ей Аллахым, мен сенен өзімнің бойындағы жалқаулықтан және әлсіздіктен саған сиынам дейді. Яғни адам баласының бойындағы қабілетті дарытпай тұрған, яғни оның өзінің көзіне көрсетпей тұрған нәрсе осы екі нәрсе екен. Бірі жалқаулық, екіншісі әлсіздік екен. Яғни адам өз шамасын танымайды, бірақ сол шамасын танытпай тұрған нәрсе осы екі дерт екен. Енді ислам ғалымдары айтады, бұл жалқаулықты қалай жеңеміз дейді. Егер бұл жалқаулықты жеңу үшін ислам ғалымдары айтады, сол нәрсеге сен қарама-қарсы іс-әрекет жасауың керек дейді. Егер сен мысалы шаршап келдің бір жұмыстан, яғни өзің алға қойған жоспарың бар, сіздің ұйқыңыз келіп тұр, бірақ сіз ұйықтамай қайтан дәрет алып, ары қарай өзіңіздің жұмысыңызды жалғастыруға болатындығын айтады. Яғни 5-ші халифа атанған Омар ибн Абдул-Азиз, ол кісі былай дейді. Яғни Алла Тағалаға ең сүйкімді амал өзін өзін қинап жасаған амал дейді. Яғни бұл жалқаулықты жеңуге қатысты айтылған дүние. Сондықтан да біздер бұл жалқаулықты жеңу үшін біздер әрдайым еңбектенуіміз керек. Оған қарай талпынуымыз керек. Егер алға мақсат қойдық па, сол мақсатымызға неше уақытта таймауымыз керек. Сонда ғана біздің өзіміздің көздеген мақсатымызға, діттеген арманымызға жете аламыз. Бәрекелді Берік аға, жалпы осы жалқаулық деген сөзден шығады. Бүгінгі біздің бағдарламаны тікелей эфирден көріп отырған телекөрермендеріміз, ол кісілер жалқаулардың қатарына кірмейді деп ойлаймыз. Себебі біздің бағдарламамызға қызығып, осыны көріп отыруының өзі ол кісілердің белгілі бір байлық жиюға деген, кәсіп ашуға деген ынтасын білдіреді. Жалпы байлықтың жеңіл келмейтіндігі белгілі. Бірақ осы байлық жиюда көптеген адамдар түрлі кедергілерге кездесіп, өзінің байлық жиюға деген талпынысынан бас тартып, салысуға кетіп жатады. Олар, ол кісілер көбінесе өзінің кедейлігін тағдырдан деп ойлайды. Ал бай кісілерге қарайды, бұл кісілер бай себебі тағдырына осылай жазылған деп, олардың байлығы сол тағдырына жазылған деп ойлайды. Сөйтіп салысуға кетіп, өзінің мақсатынан бас тартып жатады. Жалпы енді осы кісілерге бір қандай насихат айтар едіңіз? Иә, дұрыс айтасыз. Алла Тағала қасиетті Құранда былай дейді: Астағиз биллах, мә асабака мин хасанатин фа мин Аллах. Егер сендердің бастарыңа қандай да бір жақсылық келетін болса, онда ол Алла Тағаладан деп біліңдер дейді. Ал аяттың жалғасында уа мә асабака мин сайиатин фа мин нафсик дейді. Егер сенің басыңа қандай да бір қиыншылық келетін болса, қандай да бір жаманшылық келетін болса, онда ол сенің қолыңмен өзіңнің істеген іс-әрекетіңнен дейді. Яғни өз нәпсіңнен дейді. Сондықтан да біздер қандай да бір өзімізге мақсат қоятын болсақ, сол мақсатымыздан таймас үшін біз өзімізге жоспар қоюымыз керек. Алла Тағаланың өзі біздің өмірімізге жоспар құрып берген. Тіпті сол жоспарымызға қоса пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның да біздерге қоса өзінің сүннет амалдары біздерге сол жоспар болып табылады. Себебі біз қандай да бір әрекетті бастайтын кезде, қандай да бір істі бастайтын кезде сол біз исламның дініне ғана сүйенуіміз керек. Сонда ғана біз өзіміздің көздеген мақсатымызға жете аламыз. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның мына бір дұғасы бар: кедейліктен, яғни кедейліктен құтылатын пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям осында бір несі келеді хадисі, яғни аш көздікке жеткізетін, яғни азғындыққа апаратын байлықтан мені сақтай көр деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің дұғасында үнемі айтқан екен. Яғни осы кез келген істі бастайтын кісілер, соның мамандары әрдайым дұғада болу керек. Әрдайым соның жаңағыдай берекетін Алладан сұрау жүру керек. Оның Алла Тағаланың берген ырзық несібесінен олар садақасын беріп тұру керек. Және де жылдық мөлшері нисап мөлшеріне жетіп жататын болса, онда олар зекетін беріп отыру керек. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мына бір хадисін қараңызшы: егер
кімде-кім садақа беретін болса дейді, оның басына келе жатқан бәлені Алла Тағала қайтарып қояды дейді. Ал егер ол адам зекетін беретін болса, онда оған келе жатқан аурудан Алла Тағала қайтарып қояды дейді. Сондықтан да біздер оның исламдағы әрбір шартымен орындайтын болсақ, ол ісімізде біздің берекеті болуы әбден ықтимал. Ол ісіміз еш уақытта құрдымға кетпейтіні ақиқат. Бәрекелді, осы сіздің сөзіңізді мына бір хадиспен толықтыра кеткім келіп отыр. Жалпы қайғы, мұң, уайым күшейген сайын қуаныштың ауылы жақындай түседі дейді. Яғни белгілі бір кедергілер болып, бір мұңайып, бір қайғыланып жатса, демек одан байлық алыстаған деген сөз емес, қайта жақындай түсті деген сөз, е? Солай емес пе? Енді мына бір хадисті айтайын аға, осыны түсіндіріп берсеңіз, е? Алла Тағала құлына берген нығметтердің оның бойынан көрініп тұрған қалай деген. Енді осыны қалай түсіндіріп бересіз? Әрине, Алла Тағала егер сізге нығмет берген болатын болса, иман байлығын берген болатын болса, онда Алла Тағала сізді өзінің рахман құлдарының сипатынан, қатарынан құрғысы келеді. Яғни, егер қараңызшы, тағы да бір мысал келтіретін болса, қасиетті Рамазан айында бұның мақсаты неде? Ләәлләкүм тәттәқүн деді аяттың жалғасында. Бізді Алла Тағала өзінің тақуа құлдарының қатарынан көргісі келеді. Енді Алла Тағала сізге байлық берді ма? Байлық нығметін берді ма? Онда сіз оған шүкір етіп, оның кедей кепшіктерге таратып, бар мүмкіншілігіңізше, одан кейін жаңағыдай садақаңызды беріп, жылына жетіп жатқан нисап мөлшеріңізді, жетім жесірлерді жебеп, оларға қамқорлық көрсететін болсаңыз, міне Алла Тағала сіздің бойыңыздан осы нәрсені көргісі келіп тұр. Сондықтан да Алла Тағала бізге иман байлығын берді ма? Онда біз сол Алла Тағаланың Құранда айтқандай сол сипаттан айнымауымыз керек. Себебі Алла Тағала қасиетті Құранда мұсылмандардың сипаттарын сипаттап айтады. Валлазина хум фи амвалихим хаққун маълум дейді. Мағариф сүресінде келеді. Олар дейді, қараңызшы, олар өздер еңбекқорлығымен мал табады дейді. Олардың малдарында өзгелерге, яғни ақысы бар кісілерге олар ақысын дайындап қояды дейді. Олар кімдер деген кезде келесі аяттың жалғасында айтады. Лисса или уәл махрум дейді. Яғни қол сұрап келушілер дейді сізден. Егер сізден біреу қарызға ақша сұрап келе ме, оған сіз беруге дайын тұрасыз. Міне Алла Тағаланың қасиетті Құранда мұсылмандардың сипаттарын осылай баяндайды. Егер сізден біреу садақа не болмаса көмек сұрап келді ме, оған сіз барынша жағдай жасап, оған жәрдем етесіз. Егер өзіңізде жоқ болмай қалды ма, оған сіз өзіңіздің бауырым кешіресіз, егер менде бар болатын болса, мен сізге көмектесер едім деген сөздің өзі оған садақа болып табылады. Берге, тура осы жерден тоқтап, бізге хабарласып тұрған көрерменіміз бар екен, сол кісінің сауалын тыңдайық. Иншалла. Алло. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам, біз сізді тыңдап тұрмыз, сіз тікелей эфирдесіз. Мен Ақтау қаласынан боламын, есімім Ілияс болады. Сіздерге сұрақ қояйын деген. Бәрекелді. Барлық жайында Құранда, хадисте келген дұғалар бар ма? Маңызы жайында, байлықтың маңызы жайында Құран хадисте келтірілген дұғалар бар ма, е? Бәрекелді, сұрағыңыз түсінікті. Аға, қандай жауап бересіз? Әрине, ислам шариғатында бұл байлықты да сұрауға болады. Егер Алла Тағала сізге күнделікті жетіп жатқан табысыңызды беріп жататын болса, онда сіз оған шүкіршілік қанағат етуіңіз керек. Себебі білесіздер, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямды бір сахаби келеді. Ей Алла Тағаланың елшісі, маған Алла Тағаладан байлық сұраңыз дейді. Мен бай болғым келеді дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады ғой, сен ойланып кел дейді. Ертесі күнде әлгі кісі, ей Алла Тағаланың елшісі, мен ойланып келдім, мен бай болғым келеді дейді. Сен толық ойландың ба? Деп тағы да үшінші күнге тағы да қалдырады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Қараңызшы, бай болу адамға ол жеңіл нәрсе емес. Оның да сынағы болады. Ол байлық кейбір адамдарды жаңағыдай даңдайсып кетуге, Алланы танымай кетуге, Алланы және оның елшілерінде қаншама тарихтан белгілі, ислам тарихынан Аллана бойсынбай жаңағы елшілерден алыстап кеткендігі біздерге белгілі. Сонда әлгі сахаби, білесіздер,
мешіт құсы деген сахаби ата қалған ол кісі. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан әлгі байлығын сұрағаннан кейін бірте-бірте байлығы артқан сайын ол жаңағы қаладан сыртқа көшуге тура келеді. Сөйтіп ол намазға, бес уақыт намазға келуге оны тоқтата бастайды. Ол тек қана жұмағысына ғана бір келетін болады. Сөйтіп арада жылдар өткеннен кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям әлгі өзінен байлық сұраған кісіге өзінің сахабаларын жібереді. Әлгі осы кісіге барыңдар дейді. Ол кісіден барып Алла Тағаланың берген ризық несібесінен садақа алыңдар дейді. Бағдарламамыздың екінші бөлімінде арамызға жаңадан қонағымыз келіп отыр. Амандық Мукапил, кәсіпкер. Ассаламу алейкум, қош келдіңіз. Қош болдық. Иә, сіздің кәсіпкер ретінде пікіріңіз бізге өте маңызды және көрермендерге де өте қызықты. Енді бірінші сауал сізге мынандай болмақ. Жалпы жаңа жоғарыда имам ағамызға осы сұрақты қойып кеттік, бірақ сізге де қойғым келіп отыр. Жалпы мынау жалқаулықты қалай жеңдіңіз? Жалқаулықты қалай жеңдіңіз? Жақсы, өте жақсы сұрақ. Негізінде ең әуелі мына асларынаға келіп отырғаныма өте қуаныштымын. Себебі жақсы бағдарламаны халқымызға кең көлемде тәрбие ретінде беріп жатады. Енді жалқаулықты жеңу деген сөз, шындықты айтсам, кім нәпсіне қарсы келе алатын болса, нәпсін кім жеңе алатын болса, сол адам міндетті түрде жалқаулықты жеңе алады, деп ойлаймын. Деп ойлайсыз, бәрекелді. Берік аға, мынау кәсіп бар жерде бәсеке болады. Бірақ кейбір кезде осы бәсеке жақсылықтың шеңберінен шығып, бір компания екінші компанияны өсірем деп емес, қайта керісінше өшірем деп талпынады. Ал енді осы адал бәсекені, дұрыс бәсекені қалай атар едіңіз, қалай түсіндірер едіңіз? Әрине, бұл егер қандай да бір бәсекелестік иманмен байланыспаса, ақыретпен байланыспаса, онда ол бәсекелестік құрдымға кетеді. Қандай да бір бәсекелестік дүние табуға талпыныс болатын болса, мен дүнием ол дүниенің, ол кісінің дүниесінен артық болатын болса деп, өзінің дүниесін көбеюін қалайтын болса, бұнда ол бәсекелестік, бұл ақыреттік бәсекелестікке жатпайды. Бұл әшін бір дүние құмар адамның бәсекелестігі болып табылады. Сондықтан да өзіңе қалағанды, дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, өзгеге қаламайынша толық мұсылман болып есептелмейді дейді. Сондықтан да сіз өзіңіз байлыққа қол жеткізгіңіз келетін болса, онда сіз оған тілемейінше сіз ол байлыққа толыққанды жете алмайсыз. Және толыққанды мұсылман сипатын ала алмайсыз. Бәрекелді. Амандық мырза, қосарыңыз бар ма? Қосарым, мен айтар едім, негізінде бәсекелестік бұл жаңа дүние үшін емес, егер білім үшін бәсекелестік болса, мен оны қолдар едім. Кәсіпкерлік үшін, білім үшін бәсекелестік болса, мен қолдар едім. Себебі жақсы нәрсе үшін екі адам жарысу керек. Мысалы, егер бәсекелестік біз кәсіпкер ретінде айтатын болсақ, бізде бәсекелестік болмаса, біз ілгері еш уақытта мандымаймыз. Көшіміз ілгері жүрмес еді. Себебі бәсекелестіктің арқасында біз жаңа талпыныстарға, жаңа нәрселерді ойлап табуға, қайтсек біз халыққа жақсы нәрсені бере аламыз, қайтсек біз өзіміздің кәсібімізді ары қарай дамыта аламыз, бізді ошым қамшылап отырады да, жалпы айтқанда бұл бәсекелестік бізді қамшылап отырады. Сол себепті негізінде тек таза әділ бәсекелестік болса, ол негіз дұрыс деп ойлаймын. Бәрекелді. Енді Берік мырза, жалпы былай жасасаң бай боласың дейтін бір тәсілдерге сілтейтін шариғатымызда хадистер бар ма? Бір мысал келтірсеңіз. Білесіздер, мынау Омар, кешіресіздер, осы жерден тоқтайықшы. Хабарласып тұрған көрерменіміз бар екен, сол кісінің сауалын тыңдап алайық алдымен, соны жалғастырамыз артынан. Алло, ассалаумағалейкум. Менің есімім Еркін, Қазақстан облысынан. Сұрақ былай, мынау мысалы бизнес жүргізіп келе жатырмын, қиындықтар туып жатыр, ал бірақ мұқтаж адамға бір көмектесу керек болып тұр. Сондай бір тәуекелге баруға бола ма? Мен түсінгенім бойынша бизнесте қиындықтар туындап жатады, бірақ енді сол кезде мұқтаждарға көмектесуге бола ма дейді? Әрине, көмектесуге болады. Себебі айттық қой жаңағы, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям
Мысалы, сіз өзіңіз садақа беріңіз сол бизнесіңіз несінен, есебінен. Садақа бұл бәлені қайтарады дейді пайғамбарымыз сол сәлем. Яғни сіздің сол бизнесіңізге істеп жатқан ісіңізге Алла Тағала берекет беріп қойды садақа беруіңіз арқылы. Сіз зекет беріңіз сол толған нисап мөлшеріне. Сол арқылы Алла Тағала сіздің сол істеп жатқан ісіңізге берекетін беретіндігін пайғамбарымыз сол сәлем осы хадисте біздерге жеткізіп жатыр. Берекеті. Мынау жалпы берігаға, мынау Алла жолында жұмсалған дүниенің мысалы дейді. Бір жерге егілген дән секілді дейді, бір дән секілді дейді. Ал ол дәннен 7 сабақ өсіп шығады, әр сабақтан 100 дәннен тағы өсіп шығады дейді. Ал Алла қаласа, оны тағы да еселейді дейді. Енді осы жерде осымен келісесіз бе? Және тоқтыра кетсеңіз осыны аға. Әрине, жалпы бұл ислам шариғатында зекет деп аталады. Зекет деген мағынасының өзі көбею, өсу, тазару деген мағынаны білдіреді. Жалпы шариғатымызда кәмілет жасқа жеткен және өзінің нисап мөлшері толған мұсылман адамға бұл зекет беру парыз етіледі. Бұл қасиетті Құранда және хадистерде зекет сөзі садақа сөзімен кейде алмастырылып келеді. Себебі Тәубе сүресінің 103-ші аятында Алла Тағала былай дейді: олардың малдарынан жаны көбейіп және олардың малдарының тазаруын олардан садақа ал дейді. Яғни бұл жерде біздің малымыздың жаңағы өсуіне және септігін тигізетін бірден бір амал бұл жаңағы садақа беру және зекет беру арқылы біз өзіміздің байлығымызды кеңейте аламыз. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның мұбарак хадисінде садақа еш уақытта адам баласын жаңа құрдымға жібермейді дейді. Қайта ол адамның байлығын арттырады дейді. Мысалы бізге шайтан өзіміздің көңілімізге ой салуы мүмкін. Егер сен садақа берсең, зекет берсең, сенің аш-жалаңаш жаңағыдай құрдымға кетесің дейді. Бірақ бұл біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқан хадисі мұсылмандарға жігер береді деп ойлаймыз. Бәрекелді. Жәнді Бергаға көрерменімізге хабарласқан алдында бір сұрақты қозғап едік. Ол сұрақ былай аталған еді. Былай жазсаң бай боласың деген арнайы бір тәсілдерге сілтейтін хадистер бар ма? Осын тоқтырып кетіңіз аға онда. Әрине, егер қандай да бір істі жасауға пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадистерінде біздерге үлгі өнеге жеткілікті. Абдулла ибн Масуд қайтыс болар сәтінде бір ауруға шалдығады. Ауру халіне жатқан кезде Осман халифалығының кезінде Осман разияллаху анху, Алла болсын, разы болсын, барып халін сұрауға барған кезде саған қандай көмек қажет деген кезде сонда әлгі ибн Масуд: мен тек қана Алла Тағаланың рахымын ғана үміт етемін, күнәларымның кешірілуін Алла Тағаладан үміт етемін дейді. Сонда әлгі Осман, Алла болсын, разы болсын, өзінің қолынан келетін істі айтады: сен біздің мемлекетімізге жұмыс істедің, сен бірақ олардың ақысын алмадың дейді. Егер қаласаң, мен сол ақыларының, дүние мүліктерінің барлығын саған алдыңа әкеп берейін дейді. Сонда әлгі Абдулла ибн Масуд былай деп жауап береді: сен сол алып келген дүниелердің барлығы маған көмектеседі деп ойлайсың ба дейді? Менің артымда қалған ұрпақтарыма бір пайда береді деп ойлайсың ба дейді? Сонда сөзін қорытындылай келе Абдулла ибн Масуд былай дейді: мен өзімнің ұлдарыма, өзімнің ұрпақтарыма әр түні Уақиға сүресін оқуға әмір еткем, мен соларға өсиет еткем дейді. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің мұбарак хадисінде: кімдегім әр түні Уақиға сүресін оқитын болса, онда ол бұл өмірде ешқандай таршылық көрмейді дейді. Сондықтан да біздер де өзіміз әр кез осы әр түні жатар алдында осы Уақиға сүресін оқитын болсақ, біз бұл дүниеде ешқандай дүние мүліктен таршылық көрмейтініміз ақиқат. Өте жақсы, тұшымды жауап болды. Амандық мырза, жалпы кәсіпкерді дәулетті қылатын қандай жеке басты қасиеттерін айтар едіңіз бойындағы? Дәулетті қылатын қандай жеке басты қасиеттері? Мен айтар едім, негізі ең біріншісі адам адал болу керек, екіншісі жалқау болмау керек, үшіншісі шыдамды болу керек. Осы қасиет болса,
бәрін нәрсені жеңуге болады да. Мысалы, себебі таңнан ерте тұрсаң, алдыңнан күн шығады дейді да. А кешке шықсаң, алдыңнан түн шығады дейді. Сол себепті, мысалы, сәреден ерте тұрып, кімде кім, я бисмилла деп, өзінің жұмысына бастайтын болса, ол адам міндетті түрде берекелі болатынына кәміл сенемін мен. Өте жақсы аға. Берік мырза, мына бір Құранның Ағраф сүресінің 96-шы аятын оқып берейін мен. Сосын осыны талдасаға ғая. Былай дейді, егер әлгі елді мекендердің халқы иман келтіргенде, һәм Аллаға қарсы келуден сақтанып, оны паналағанда, әлбетте біз олар үшін көк пен жердің береке қақпаларын айқара ашып, оларды әбден жарылқайтын едік, делінеді. Аят мұнымен бітпейді, жалғасы бар, бірақ осы орта тұсына дейін талдасақ. Жалпы сонда дәулет белгілі бір қауымға да берілуі мүмкін ғой. Ал сол қауымдағы бір бұзықтықтар үшін Алла Тағала ол қауымды кедей қылуы да мүмкін ғой. Солай ма? Әлде? Әрине, бұл аят аяттың басында былай деп келеді. Астағфирулла уа ля ванна әхлюл қора деп. Әхлюл қора деп бұл меккелік халқын атайды. Мекке халқын атайды. Яғни бұл аят сол Мекке халқы мен Медина халықтарына түскен аят болып табылады. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мынандай бір хадисі бар емес пе? Алла Тағала байлықты дейді, сүйген құлына да, сүймеген құлына да береді дейді. Ал иманды Алла Тағала өзінің сүйген құлына да береді деген емес пе? Егер Алла Тағала қандай да бір кісіден садақа сұрап келетін болса сол кісіден, егер ол кісінің ақшасы бар, байлығы бар, егер сіздің мейлі қарыз сұрап келетін болса, оған сіз бермейтін болсаңыз, Ислам шариғатында мынандай қағида бар. Егер сіз оған көмек көрсетпейтін болсаңыз, Алла Тағала сол сіздің жиған мүлігіңізді сауапқа, істерге жұмсаудан өзіңізді тосып қоятын болсаңыз, онда Алла Тағала сіздің сол байлығыңызды күнәлі істерге жұмсап қояды екен. Қалай дейсіз ғой? Сіз өзіңіздің ағайын туысыңыз қандай да бір іске ұрынып қалуы мүмкін. Қандай да бір күнәлі іс істеп қойып, жаңағыдай артын жабу үшін сіздің ағайын туысыңыз сізден көмек сұрап келетін болса, сіз оған бересіз. Бірақ ол берген көмегіңізде ешқандай сауап жоқ. Керісінше күнә алып қалуыңыз да ықтимал. Сондықтан да біздер барынша көмек беруге тырысуымыз керек. Себебі әлгі біз аятта айтып өткенде, намазда дейді, мұсылмандар тұрақты болатын болса, олар жаңағыдай зекет беруде де, садақа беруде де олар тұрақты дейді. Біз жаңа айтып өттік аятта лиса или вал махрум деп. Яғни сұраушылар мен және махрум қалушыларға да ол мұсылмандар береді дейді. Не үшін береді оларға? Не үшін зекет береді мұсылмандар деген кезде Алла Тағала сол аяттың жалғасын айтады. Валлазина йусаддиқуна бийаумиддин дейді. Олар сондай ақырет күнін растағандар дейді. Яғни ол пенделер, мұсылмандар ақырет күнінен қорқып береді. Ертең Алла Тағала осы беріп жатқан нығметінен менен сұрайды ғой ертең, бұны қайда жұмсадың деп сұраған кезде. Демек, біз садақаны көбейтуіміз керек, себебі садақа мал дүниені кемітпейді. Әрине. Бәрекелді. Жалпы, амандығыға, әлемдегі барлық әккі кәсіпкерлердің өзінің байлық жиу жолында, кәсіп ашуда өзіндік бір принциптері болған, ұстанған, өмірлік принциптері. Сіздің принциптеріңіз қандай? Енді принциптерінде біз ондай бір кереметтей кәсіпкерлерінде емеспіз. Жаңа-жаңаден тәй-тәй деп келе жатқан бауырларыңыздың бірі боламыз. Мен шындықты айтатын болсам, 2004 жылы Монголия мемлекетінен көшіп келгенбіз. Біздің кішкентай фирмамыздың аты Инсар. Бұны да әдейі Инсар деп қойдық, арабша сөз, қазақша мағынасы. Бұның жаңағы ең жақсы көмек беретін адамдарды инсарлар деп айтады екен. Сол себепті сол инсарлардан болсақ деген ниетпенен осы фирмамыздың атында инсар қойғанбыз. Енді принцип дегенде бізде біздің өзіміздің коллективтегі принцип басқа фирмаларға қарағанда мен айтар едім, біздің құрамымыздағы ең бірінші жұмысшы менен бастық арасында бізде жақсы сүйіспеншілік бар. Бізде жаңа зекіп сөйлеу жоқ. Оның сыртында мысалы ең басында біздің жұмысшыларымыз көбінде жаңағыдай ішке ішетін еді, темекі тартатын еді. Ішке ішетіндері қазір 100%-ке қойылды. Басқа фирмаларда нелерде бар да, мысалы шындықты айту керек. Мен өзім Түркиядан
шындықты айтсам, жаңа араб тілін оқығам негізі мамандығым. Сондай, сол себепті біз оларға рухани тәрбиені қатар беріп отырамыз. Біздің жұмысшыларымыз үшін Алла разы болсын. Со өзімізге қарсы келу, бір-бірімізге қатты сөйлеу ондай жоқ та, ақырын кішкентай әріптермен сөйлесіп, бір-бірімізге солай түсіністік жасаймыз. Енді темекі тартатын бауырларымыз бар, оларға да қазір айтып жатырмыз, кімде-кім темекісін қоятын болса, мысалы, біз оларға жаңандай премия береміз деген сияқты сондай ұсыныстарымыз бар. Басқаларына қарағанда кішкен артықшылықтарымыз ол, енді принципі. Артықшылықтарыңыз ерекше екен. Басқа компанияларға ұқсамайды екен. Бұл айтқанда Бергаға жалпы өткен мынау шаққа саяхат жасасақ, білеміз, сахабалардың ішінде де дәулетті білері болған. Ол кісілердің байлық жию әдебі мына кейінгі ұрпаққа өнеге ғой әрине. Енді сол кісілерге шейін тоқталып кетсеңіз. Әрине, ислам тарихында біз білеміз, сахабалардың ішінде де бай кісілер болған, одан кейін табиғат табиіндерде де, табиғиндердің ішінде де біздің мазхабымыздың қалаушысы Имам Ағзамның өзі де бай болғандығы бізге тарихтан белгілі. Енді солардың ең жоғарғыларының бірін алып қарайтын болсақ, Абу Бәкір разиаллаху анхуды еске алып қарасақ болады. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи таң намазынан кейін бүгін кім садақа берді деген кезде, әркез сол Абу Бәкір разиаллаху анху орнынан тұратын. Неге? Себебі сол өзінің байлығынан әркез сол садақа беруге өзінің өмірін жоспарлаған. Бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жаңағы жорыққа шығар сәтінде өздерінің жаңағы сахабалардан дүние мүлік жинайды. Сонда бүгін жаңағы Омар разиаллаху анху, мен бүгін Абу Бәкір разиаллаху анхудан озам деп келеді. Сол сөйтсе Омар разиаллаху анху өзінің дүние мүлікінің жартысын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның алдына келіп береді. Әр сахабалар өзінің деңгейіне қарай, байлығының деңгейіне қарай жаңағы мүліктерді алып келіп жатқан кезде әлгі Абу Бәкір разиаллаху анху өзінің бүкіл үйіндегі барлық дүниесін алып келеді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сұрайды ғой: «Ей Абу Бәкір, сен үйіңе не қалдырдың?» дейді ғой. Сонда Абу Бәкір разиаллаху анху: «Алла мен және оның елшісін қалдырдым» дейді. Яғни Алла Тағалаға деген иманымды, ертеңгі ақыретке деген сенімімді қалдырдым дейді. Яғни біз қарап отыратын болсақ, сол дүние арқылы біз ертең ақыретте жақсылыққа кенеуіміз мүмкін. Егер дүниеміз бола тұра оны жаңағыдай жақсылыққа жұмсамайтын болсақ, ертең ақыретте ол бізге зиян тигізуі әбден мүмкін. Бәрекелді. Қалмандық мырза, енді сіздің мына кәсібіңізге оралсақ кішкене. Сіз білуімше үй жиһазын жасаумен айналысады компанияңыз. Енді осы үй жиһазымен айналсам деуші көрермендерге болса, оларға бір өнеге болар. Жалпы осы кәсіпке қалай келдіңіз? Бұл кәсіпті ашуға не түрткі болды сізге? Жақсы, өте жақсы сұрақ. Мен шындықты айтатын болсам, жаңа да айттым ғой, өзім негізгі мамандығым араб тілінен мұғалімдік болады. Бұл ағашқа менің ешбір байланысым аз. 7-8 жылдай мұғалімдік жасадым. Онан кейін 2004 жылы Монголиядан көшіп келу себепті қаржы дағдарысына түсе бастадық. Енді үй көшіп келді, жұмыс жасау керек, семьяны асырау керек, ауылды асырау керек деген сияқты. Сол себепті Түркиядан оқыған себепті өзім түрікше аз-маз білетін, түрікшені оқығандықтан түрікше білемін жақсы. Сол себепті түрік ағайындарымен бірге жұмыс жасадым. Менеджер болып бір компанияда, ең басында бір компанияда жұмыс жасадым. Сол жердегі ұсталардың мықтылығына қайран қалдым, шынымды айтсам. И сол ұсталармен бірге жүріп, 2-3 жылдың ішінде өзім үйреніп алдым. Үйренгеннен кейін жаныма жаңағындай бір мықты ұстаны кен алдым, қалғанына сол өзіміздің осы қандастарымызды алып жұмыс жасау арқылы соларды үйреттік. Енді қазір мақтанған емес, Аллаға шүкір, мысалы анау Италиядан, Еуропадан, Қытайдан, Түркиядан келіп жатқан кез келген жиһаздар біздің фирмамыздан шығады. Қазір бір 25-30-ай жұмысшымыз бар. Өзіміздің балалар қазір көбінде солар жасап жатыр. Қазір телефон сұрағынан кейін осы әңгімені жалғастырамыз. Құрметті телекөрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум, асыларына жүргізуші. Мына садақаның жария түрде берілуі, құпия түрде берілуінің айырмашылығы қандай екен, соны білейін деп едім мен. Бәрекелді, сұрағыңыз өте түсінікті аға. Берік аға, мархабат.
Құпия беру дейді ғой бұл, жанияға. Құпия немесе жария беру, екеуінің айырмашылығы қалай? Бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің мұбарак хадисінде бар. Берген қол сұраған қолдан артық дейді. Яғни біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның жария беру, не болмаса құпия беру, бұл ислам дінінде құпталатын дүние. Мысалы, жария деген садақа, мысалы, көзге көріну мүмкін. Мысалы, мектеп салып беру мүмкін, жаңағыдай өзгелерге мешіт салып беру мүмкін, медресе салу мүмкін. Бұлардың барлығы жария садақа. Ал жасырын садақаны да бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның да хадисінде әлгі айтқанымыздай, егер ол ықыласымен беретін болса, оның да белгілі бір мөлшерде бар дейді, садақаның да беретін мөлшерлері бар. Егер ол шынайы ықыласпен ертең оның сауабын мен ахиретте алам дейтін болса, оның сауабы әлгі 10 еседен 700 есеге дейін көтерілетіні бар. Сондықтан да бұл әрбір берген садақаның өзінің де ықыласына қарай сауабы жазылады екен. Сондықтан да біз мысалы, біреуге біз садақа бердік па? Хадисте келеді, 10 сауап алады дейді. Ал егер ол біреуге қарыз бере ме? Қарыз бере ме? Оның сауабы 18 есе дейді. Қараңызшы. Сондықтан біздер бұл садақаны да өзіміздің қолымыздан келгенше жетім жесірлерге, өзіміздің әуелі ағайын туыстарымыздан, өзіміздің көршілерімізге бергеніміз абзалырақ болып табылады. Бәрекелді, көрінгеніміз түсінді деп ойлаймыз. Амандығаға, жаңа үзілген жерінен жалғасақ әңгімені. Өте қызық болып жатыр да. Жақсы, ендеше сол қазір Аллаға шүкір, фирмамызда 20-25 адам қамтып жұмыс жасап жатыр. Себебі біз қолымыздан түк келмейді деп ойлаймыз, бірақ шынымен келеді екен. Себебі қазақтарда бұрыннан ер шапқан мықты халық қой негізі. Жаңағы ұсталық та біздің қолымыздан келеді екен, кәсіпкерлік те біздің қолымыздан келеді екен. Сол үшін ең негізгісі ерік жігеріміз мықты болу керек та. Мен жасай алмайым, білмеймін деп мойымау керек та. Түріктердің жақсы қасиеті бар. Олар өзі білсе де, білмесе де хедеп дейді. Хедеп дегеніміз жаңа арман ойын одар ең биікке қойып қояды. Мен соған жетемін дейді. Ең биікке арман ойын хедебін қойып қояды. Соған тырмысып отырып жетеді. Солай әрбір қазақ өз дегеніне жетемін деп мақсат қоятын болса, оның бәріне жетеді, Алла қаласа. Иә, қосарыңыз бар ма? Ағамыз дұрыс айтады. Мысалы, қарайтын болсақ, Алла Тағала өзінің жаратқан пенделерінің барлығына бүкіл қабілеттерді беріп қойған. Мысалы, біреуіне жаңағы өзіңіз сияқты журналист болу, біріне кәсіпкерлік, біріне жаңағы имамдық. Әрқайсының әр салада өзінің несі бар. Мейлі біреу ғылым саласында болуы мүмкін, бірақ Алла Тағала өзінің қай салада несі бар, жаңағы икемі бар, сол салаға өзін алып кетеді екен. Егер мысалы біздің қолымыздан келмейді дейтін болсақ, біз өзіміздің жалқаулығымызбен, әлсіздігімізбен ол істен өзіміз тосылып қалады екенбіз. Егер менің қолымнан келеді бұл дүние дейтін болсаңыз, егер сіз өзіңіздің қабілетіңізді соған салатын болсаңыз, ол істі алып шығатыныңыз ақиқат. Әлгі біз аятта айтып өттік қой, «Лә юкәллифуллаху нәфсән иллә вусәһа». Алла Тағала адам баласының бойына шамасы келмейтін нәрсені жүктемейді дейді. Яғни біз адам баласы өзінің шамасын танымайды, өзінің шамасын қай уақытта таниды. Егер жалқаулықтан және әлсіздіктен тиылатын болса, өзінің нәпсісін жеңе білетін болса, сол кезде ғана біз өзіміздің көздеген мақсатымызға жете алады екенбіз. Бәрекелді. Енді екеуіңізге ортақ сұрақ, Берік аға сізден бастайық. Жалпы көп адам бір кәсіп ашуда, болмасында баюда тағдырдың сыйын, болмаса бір оңтайлы сәтті күтіп жүреді. Осы дұрыс па, қалай білесіз? Әрине, бұл күткен нәрсе еш уақытта өзі келе қоймайды. Оған әрекет ету керек, еңбек ету керек. Сол арқылы сіз жетістікке жете аласыз. Өзіңіздің алдыңызға мақсат қою арқылы сіз сол нәрсеге жете аласыз. Ал егер үйде жатып алып, мен осы нәрсеге жетемін деген, бұл ақымақтық болып табылатын шығар. Бәрекелді. Амандық аға, не дейсіз оған? Жақсы. Ағамыз өте жақсы айтты. Мен айтар едім, негізінде олай жатқан негізінде дұрыс емес та. Жатқанды жарылқайды деді ғой енді Алла Тағала, бірақ жарылқайды. Бірақ дегенмен қол илікпесе, ине де илікпейді деп жатады ғой қазақ атамыз. Сол себепті
Мен айтар едім, мысалы, жақсы адамдармен жолдас болсаң, жетерсің мұратқа деді ғой. Жаман адамдармен жолдас болсаң, қаларсың ұятқа дейді. Сол себепті не құрлым, болмаса кітап оқу керек. Немесе қазір әлеуметтік желілер өте көп та, соның ішінде кәсіпкерлерімізде мықты-мықты кәсіпкерлеріміз көп. Бұрынғыдай емес, қазір мына әлеуметтік желі деген адамның көзін жаман жағымен ашып жатыр, жақсы жағымен ашып жатыр да. Солардың жақсы жақтарын адам қарау керек та, мен қолымнан не келеді екен. Қарап отырып, ішінен өзінің қолынан, күшінен қайсысы келетінін таңдау керек. Я бисмилла деп соған кеш қалмадан кірісу керек та. Кеш қалмадан кіріссе, оған міндетті түрде нәтижелі болады деп ойлаймын. Себебі ең басында біз 5-6 адаммен бастадық, 5-6 адам. Қазір 25-30 адамға шықтық. Оның қалай шықтық дегенде, мен басында өзімде ұстамын, өзім бәрін жасап жүре бердім, цехтің ішінде ғана жүре бердім да. Содан кейін мына кәсіпкерлік оқударын әлеуметтік желілер арқылы қарап отырдым. Ахметбек Нұрсила ағамыздың 2 айлық курсына жазылдым. Сол жерден өте көп нәрселерді үйрендім. Жаңағы мотивацияны жақсы үйрендім да, қалай жасау керек екен. Мысалы, мен цехтің ішінде ғана жүре бергенде, біз сырттан тапсырысты көп адам білмейтін еді. Қазір әлеуметтік желілер арқылы, солар арқылы біз қазір көптеген кәсіпкерлермен таныстық, көптеген көрермендермен танысып жатсыз. Мысалы, бұрын бізді 500 адам көретін болса, қазір 2 миллион, 5 миллион адамға дейін біздің кәсібімізді көріп тапсырысымыз қазір Аллаға шүкір жақсы да. Сол себепті адам өзінің діттеген несіне жету керек деп ойлаймын да. Мақсатына жету керек. Сонда ғана оның кәсібінің ауқымы кеңейеді. Кеңейеді. Бәрекелді. Енді пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлем болсын. Хадистерінде осы кәсіптің ішінде сауданы көп айтады. Саудада берекет бар дейді. Осы сахабалардың саудасы қандай болған? Осы бүгінгі саудагерлерімізге, бүгінгі мынау бауырларымызға саудамен айналысып жүрген бір ғибрат боларлық әңгіме айтып кетсеңіз аға. Әрине, ағамыз жаңа басында айтып өтті. Жалпы істе адалдық болмаса, ол істің еш уақытта берекесі болмайды. Сахабалар да, одан кейінгі тұлғалар да осы нәрсені ұстанған. Мысалы, кешегі біздің мазхабымызды қалаушы Ханафи мазхабының Абу Ханифа имам ағзамның өмірін алып қарайтын болсақ, оның қандай да бір дүниесі осы саудамен айналысқаны белгілі. Сол саудасының түскен қаражатын өзінің қол астында оқып жатқан жағдайы жоқ шәкірттерді оқытқан. Олар ірі-ірі тұлғалардан болып шыққандығы белгілі. Сондықтан да мысалы бірде Абу Ханифа, Алла болсын, разы болсын, бірде жаңағы хабар келеді. Сіздің осындай жолдағы керуеніңіз өзгелер жаңа қарақшылар тонап кетті деген кезде жүрегің тыңдайды. Аллаға шүкір деп жаңа мақтау айтады. Сонда кейін артынан келіп қайтадан әлгі сіздің керуеніңіз емес, басқа керуен тонаған екен деп әлгі соны айтқан кезде де әлгі Ханафи имам ағзам Алла болса разы болсын, тағы да жүрегің тыңдайды. Аллаға шүкір дейді. Сонда себебін сұраған кезде менің жүрегім дүниеге берілмегендігін айтады. Сондықтан да қандай да бір істе біз дүниеге берілмеуіміз керек. Оның әрине рахатын көруіміз керек. Бірақ ақыретті де және өзге жарлыларды да ұмытпауымыз керек. Ең алдымен жүректің тыныштығы болу керек адамда. Осыдан бір сұрақ туындайды. Қалыпты. Енді түйіндеме сөздеріңіз айтып кетсеңіздер. Амандық мырза, сізден бастасақ. Жақсы, енді пайғамбарымыз да бір хадис шерімінде айтқан ғой. Я оқыңыз дейді. Бұл оқыңыз деген сөз не деген сөз? Оқушы болыңыз деген сөз. Әркім оқушы болады, дұрыс па? Егер оқи алмасаңыз дейді, оқытушы болыңыз дейді. Немесе үйретуші болыңыз деген сөз. Оқи алмасаңыз, немесе оқыта алмасаңыз дейді. Бұл оқып оқығандарға көмекші болыңыз дейді. Үшіншісі, яғни кәсіпкер болыңыз дегенді сипаттайды. Ал төртінші бір сыныптан болмаңыз дейді. Егер сіз төртінші сыныптан болатын болсаңыз, онда Алла Тағаланың қарғысына ұшырайсыз дейді. Демек біз бірінші оқиық, екінші оқытайық, үшінші оқып оққандарға көмектесейік, төртінші бір сыныптан болмайық, сонда ғана біз бай, қуатты, мықты азаматтардан боламыз. Бәрекелді. Берген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Жүрек дейді, мына дүниелік істермен қуанған болатын болса, соған масаттанған болатын болса, соған рахаттанған болса, онда ол жүрек ахиретті ұмытады" дейді. Сондықтан да біздер дүниені жүрегімізге емес, әлгі ғалымдар айтқандай өзіміздің қолымызда сайық. Сонда ғана біз шынайы бақытты сезе аламыз.
бәрекелді. Дүние қолдың кірі деп жатамыз. Бірақ бұл кедей бол деген сөз емес. Қайта жүрегіңге байлықты кіргізуден, сараңдықтан сақтануға шақыратын тәмсіл. Байуға әбден болады. Себебі бай адам ғана жыл сайынғы зекет садақасын беріп, медреселер, мешіттер салып, қайырымдылықпен айналыса алады. Құрметті көрермен, сіз де адал жолмен байуға талпыныңыз. Бүгінгі біздің бағдарламамызда айтылған мәселелер сіздің кәсіп ашып байуыңызға түрткі болады деген сенімдеміз. Келесі жүздескенше сау саламатта болыңыздар.